Колумбия астанасы Богатада оның ластануымен күрес мақсатында көліксіз күн шарасы өтті. Шахар көшелеріне жолаушылар автобусы, жедел жәрдем қызметі және электромобильден басқа көліктердің қатынау шектелді. Адамдар қала ішінде жая немесе велосипедпен жүрді. Нәтижесінде шахарда 2 миллионнан аса адам қоғамдық көлікті пайдаланды. Менің ойымша мұндай шараны жиі өткізу керек. Кем дегенде жылына 2-3 рет ұйымдастырып тұрған дұрыс. Бұл қаланың ластануын азайтуға көмектеседі.